Ё-моё, достар, далада уже қараңдар, боран басталып бастады, а бізде А4 жоқ. А4, отыр, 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 машина, отыр, тез, тез, тез. Алло. А4 тез тез тауып, ангарына алып кел, безопасный жерге. Ё-моё, достар, бізге тез тез А4-ді тауып, короче, ангарына баруымыз керек. Мен қазір тез тез киімдерімді жинап, машинаға отырып, сразу А4-дің ангарына қарай басатын боламын. Максимально түн батып кетпей тұрғанда, қазір далада шуманданып тез тез түн батайын деп жатыр. Тез тез А4-дің ангарына барамын да, А4-ді аламын да, резко қашатын боламын. Бүгін жаңалықтарда көрдім, таң атпастан буря болады деді. Мен сенбесем, ол шынымен болуы мүмкін екен. Және түнде метеориттер жауады деп айтты. Сол себепті тез тез мен ұйықтаймын да, демаламын. Қазір ұйықтап тұрғаннан кейін, заттарымды жинағаннан кейін көрсететін боламыз. Далада боран жауып, көптеген сулар мен қайықтар кетіп жатыр және машиналарды құммен басып, машиналарды шығара алмайтындай болып жағдайлар болып жатыр. Сол себептен үйлерінде тыныш, көттеріне қысып, үйлерінде отыруларын сұраймыз. Так, достар, мен ұйқыдан тұрсам, уже бүкіл болып кеткен, бүкіл жаңалықтар бәрі болып жатыр екен. Ал мен енді ояндым, мен спасательдер құтқарып сөйтті. Ал енді біз тез тез А4 іздейтін боламыз. Даланы қараңдар, бүкіл жердің бәрін құм, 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 бәрі дымын көрінбейді. Мына жақтың бәрі қала болған жер негізінде. Кеттік, тез тез төменге түсіп, машина ізде. Оп, ю, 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 кім атып отыр? Ю, атпасаңдар ше, жігіттер, солай, солай. Е, атпа, атпа, атпа. Так, қайдан атып отыр маған? Қаша берейік, қаша берейік. Атпады, все, все, все. Так, достар, қазір астыда түсеміз да, астыда жол болу керек, жауып тастамаса. Әне жол көрініп тұр, әне жол көрініп тұр, көріп тұрсыңдар ма? Достар, короче, тез тез машинаны мына жақтан аламын да, қазір тез тез біз қаланың орталығына қарай боламыз, өйткені А4 бай адам, сол себептен ол қаланың ортасында болады. Сол үшін тез тез қаланың ортасына, ангарына барамыз да, А4 алып қашатын боламыз. Даланың бәрі тұман болып жатыр, қараңдар, просто жесть болып жатыр. Мына қараңдар, е, машиналар, машиналар құмның ішіне кіріп шығып жатыр. Ема, просто кеттік. Еще анау Кадиллак машина аппақ. Е, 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 ақырын айда, бауырым, е. Все нормально, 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 все, кеттік. Мына машинасын аламыз да, короче, е, жігіттің қашайық, короче. Все, достар, қазір осы машинамен біз қазір А4 қарай болатынбыз, нақты қаланың тура ортасында, сол жаққа барамыз. Біз қазір Белоруссиядамыз, А4 Белоруссияда тұрады, сол себептен тез тез А4-ға баратын боламыз. Қаланың орталығына метеориттер жауып, қаланың ортасындағы адамдардың көбісі қаза тапты. Так, достар, өздерің естігендей, қала жақтардың орталығына қарай уже метеориттер жапқан екен. Таң атпастан, негізі кешке қарай болады деген еді, бүгін жауып, қазір біз қаланың орталығына уже жақындап бара жатырмық. Қазір тез тез А4 табуымыз керек. Ю, қаланы қараңдаршы, құм, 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 бәрі прям дымы көрінбейді. Ема, достар, қараңдар, мына жақта вертолет жарылған деп естіп едім, қараңдар, немесе вертолет, немесе метеорит құлаған. Қараңдар, қала қорқынышты көрінеді, адамдардың бәрі қашып жатыр қаланың шет жағына қарай. Қараңдар, ю, мынаны қараңдар, ана машиналарды қараңдар, кіріп кеткен іштеріне, терезелер сынып. Мына машина шығып кетпейік. Достар, мен уже А4 жаққа жақындадым, и А4-нің ангар жағында, қараңдар, кім құлап жатыр? А4 родной, гелигін қараңдар. А4, а, ұйықтап жатыр екен, ұйықтап жатыр, ұйықтап жатыр, демалып жатқан естіліп жатыр. Так, А4-нің гелигін қараңдар, тас құлады деп еді, тас құлаған сияқты, қараңдар. Айбай, мына тас құлаған сияқты ғой. Ай, жаман құлаған сияқты. А4, мына ламбасы таза, жаңа киген сияқты біреулер, қараңдар, ламбасын қараңдар. Йо, ұшамыз ғой қазір, ұшамыз. Просто ламба ең жақсы машина болды, бізге жақсы болды ламба құламаған, өйткені ламба тез жүреді геликтен қарағанда. Кеттік, А4-ді оятайық. А4, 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 тұр, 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 тұр. А4 сенде 5 миллион болып қалды. Все, А4, кәрі даланың бәрінде құм басып, быт шыт болып отыр даланың бәрі. Тез тез қашты, қашты, мына жақтың бәрінен қашып кету керек. Аэропортқа кеттік, тез тез отыр машинаға, отыр машинаға, отыр өзің машинаңа, ламбаға отыр, тез тез. А4, бол, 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 А4, А4, все, кеттік, тез тез отыр. Қаштық, қаштық, мына жақтың бәрінен тез тез қашып кету керек бізге аэропортқа қарай, тез, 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 тез. Ё-моё, немене, тез тез түн батып кетті, тез тез болды ғой мынаның бәрі. Тез тез бізге қазір қашып кету керек мына шеттен. Аэропортқа қарай баратын боламыз. А4 алдында отыр. Кеттік, мына жақпен бүйтіп шығып кетейік, бүйтіп ақырындап. Түн тез батты, өте тез. Ю, Не болды, біз құмның ішіне шығып кіріп жүрік. Так, короче, бізге мына жақта айвайлап жүрсейші, хаммер. Так, мына жақта, короче, ох, метеориттер басталды, достар, метеориттер басталды, бізге тез тез жүру керек. Метеориттер басталды, түнде метеориттер жауады дегенде, қараңдар, жаңбыр жауып. Ё-моё, мына абайлап жүрмей ма? Қараңдар, метеориттер тез құлап жатыр прям. Бізде мыш кетпесе болды, тез қашу керек бізге. Мына аэропортқа қарай, аэропортқа аз қалдық, мен әрең жүріп келе жатырмын, картада жоқ. Біз мына жақта дрифт жасап жүрік, короче, бұл тез тез жүру керек. Қараңдар, бұл жанымызға құлап жатыр бүкіл метеориттер, ламбаны сындырмай тез тез барып қашу керек. Аэропортта самолеттер қалған болса болды, главное. Мен әрең жүріп келе жатырмын, қорқып метеориттардан қашып-қашып, әйтпесе қазір метеорит басымызға құлауы мүмкін. Сол үшін тез-тез айдап қашып жүрмін. Қараңдар, уже айналама метеориттер құлап жатыр. Біз уже аэропорттамыз. Аэропортта қараңдар, бүкілін басып кеткен. Мына жақта асфальттар болатын, қазір дым қалмаған, қараңдар. Бәрі сынып жатыр. Үйдің крышалары мен үлкен үйлер ғана қалған. Ема, алдымызға метеориттер қатты құлап жатыр. Мына жанатындар бар екен, хотя бы кішкене болсын көрініп тұр. Қараңдар, қараңдар, бірдеме байқадым. Мына самолетті қараңдар, ішіне кіріп кеткен ғой мына. Айбай, о, вертолет, вертолет. Все, все, А4, кет, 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 А4, артынан, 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 жүгір, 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 тез, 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 А4, А4, қашты, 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 тез, тез. Так, все. Ю. Ю, все, нормально. Главное, басымызға түсіп кетпесе болды. Все, қаштық, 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 қаштық. Ақырындап қаша берейік. Ема, қараңдар. Не болып жатқанын қараңдар. Даланың бәрі быт-шыт болып жатыр. Біз қаштық. Задание орындалды. Все, достар, біз аман қалдық. Самое главное, біз А4-ді аман алдырып қалдық. Қанша тығылып жүрсек те аман қалдық. Достар, видео ұнаса лайктарыңды басып, 6 сөзден тұратын комментарий жазып кетіңдер. Бұл видеоны бәрі көрсін, өте қызық шықты деп ойлаймын. Так что лайктарын басып, достарыңа таратып кетіңдер. Скоро конкурс болады, давайсыңдар.